Бақты балалық шақтың жарқын көрінісі балалар әндерінде. Балалықтың бал үнін тыңдап, балалық шаққа бірге саяхат жасай, құрметті радио тыңдарман. Мен хабар жүргізуші Салтын Махамбетова, алдағы жарты сағат бойы үздік ән аталымы бойынша бүгінгі бақ сынайтын үміткеріміз ұстаз, сазгер Ләйла Сүйімбаеваның әндерін таныстырамын. Сіздермен байланыстыратын дыбыс режиссеріміз Зәмзәгіл Уәлиханқызы. Ал студияда әдеттегідей менің қасында әнші балапаным бар. Ол Нұрсұлтан қаласындағы нөмірі 89 мектептің бірінші сынып оқушысы Аруна Әбдіраш. Аруна, қош келдің. Саламатсыз ба. Ән айтуға дайынсың ба? Иә. Көңіл күйің қалай? Жақсы. Сабақты қалай оқып жүрсің? Жақсы. Өте жақсы, олай болса, біздің Аруна бар болғаны 6 жаста. Ол Ләйлә Сүйімбаеваның қазақтың ұлы ол атты әнін баян аспабының сүйемелдеуімен әуе толқынында шырқайды. Күтіңіздер, хабар барысында осындай кішкентай әншінің үнін тыңдап, дауыс беруге дайын болыңыздар. Солай ма, Аруна? Иә. Балапан Саз Инстаграм парақшамызда бүгін орындалатын барлық әндер тіркеулі, және айта кететінім, 300-дей ән қоры Балапан Саздың ән қоржынынан орын алды. Енді балалар әндері жоқ емес, көп дейтін жағдайға да жетіп қалғандаймыз, бірақ балалар әндерінің табиғаты басқаша болады. Жеңіл, мазмұнды, тәлімдік маңыз бар туындылар балалар шығармалары. Ал қазір осы сөзімен жан бітіріп, Ләйлә Сүйімбаеваның әндерін тыңдауға шақырамын. Алғашқы тыңдайтындарыңыз Тілашар сөзін жазған Рахат Наурызбаева, кішкентай Амаль Тілеулиеваның орындауында. Тыңдап тамашалаңыздар. Радио тыңдарман, бүгін сіздер сазгер ұстаз Ләйлә Сүйімбаеваның әндерін тыңдап отырсыздар. Қазір тыңдағандарыңыз Тілашар әні. Қалай, Аруна, саған Тілашар ән ұнады ма? Болашақта айтқың келе ме осындай әнді? Yeah. Өте жақсы. Ләйлә Сүйімбаеваның ән жазуға шабыты бала кезінен бар екен. Қызылорда музыкалық колледжінің хор дирижері мамандығы бойынша түлегі. Қорқыт атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінде дәстүрлі өнер жыр мамандығы бойынша Жырау Алмас Алматовтан дәріс алыпты. 2013 жылы республикалық Жаңа леп балалар мен жас өспірімдерге арналған ән байқауында балалар ақыны Рахат Наурызбаеваның сөзіне жазылған Тілашар әні бас жүлдені иемденіпті. 9 наурыз шапағат фестивалінде белгілі ақын Орысбай Әбілдаұлының сөзіне жазылған Батырлар жыры атты әніне құрмет грамотасы беріледі. Ләйлә Сүйімбаева көп жылдан бері музыка саласында өзіндік орнын қалыптастырып келе жатқан музыка маманы. Ендеше келесі әнін тыңдайық. Алтын күз сөзін жазған Рахат Наурызбаева орындайтын Айжарқын Мырзағали.
Құрметті радио тыңдарман, Балапансыз радио байқауында балалар әндерін насихаттау арқылы ақын сазгерлер шығармашылығын дәріптеп шабыт бергіміз келеді. Балалар әніне жеңіл желпі қарамай, әннің өңделуіне баланың сөзді анықтып ұстап, дұрыстап орындап шығуына ұстаздар мән беріңіздер. Бүгін Ләйла Сүйімбаеваның балалар әндерін тыңдап отырсыздар. Автордың 60-қа жуық әні жарыққа шыққан. Балапансыз радио байқауының авторлар шығармашылығын насихаттауда қосқан үлкен үлесі біраз композиторлар әндерінің орындалу аясы кеңіп, республика көлемінде таралып кетті. Сонымен келесі әнді қабыл алыңыздар. Анашым сөзін жазған Оңталап Базаралиев, орындайтын Сәния Махамбетқызы. Орындауда тыңдайтын әндеріңіз Ләйла Сүйімбаеваның, Рахат Наурызбаеваның сөзіне жазған әні «Қазақстан елім», орындайтын Камила Бекет. Oh, no.
Қадірменді радио тыңдарман, бүгінгі әуе толқынында ұсынып отырған балалар әндерінің авторы, сазгер, ұстаз Ләйла Сүйімбаева мен телефон номер арқылы өтетін сұхбатымызға құлақ түріңіздер. Алло. Алло. Сәлеметсіз бе, Ләйла Қуанышқызы? Саламатсыз ба, қайырлы кеш, құрметті Ақмағамбетқызы, және Қазақ радио тыңдарманы, және Аруна қызымыз, қош келдің. Қуаныштымын. Рахмет сізге, бүгінгі Қазақ радиосының төрінде өтіп жатқан шығармашылық кешіңіз құтты болсын дегім келеді, Ләйла Қуанышқызы. Рахмет, әумин. Сізге қоятын сауалдарымыздың біріншісіне кезек бергім келеді. Жалпы мектептегі музыка пәнінің оқу жоспарына, оқулығына көңіліңіз толады ма? Өзіңіз өйткені музыка пәнінің мұғалімісіз ғой. Жалпы енді рахмет, жалпы өзің көңілім онша толыңқыра келмейді. Себебі мына мектептегі оқулыққа келер болсақ, музыкаға көбірек көңіл бөлмеген кішкене ауытқулары бар. Енді көбірек әдебиетке көбірек басым болып көңіл бөлінген. Енді әндерге келетін болсақ, кейбір әндер күрделі, орындалуы қиындау, оқулықта дұрыс берілмеген. Ендігі алдағы уақытта ойлаймын, осы әндерді дұрыс таңдау жасап, балаларға осы оқулыққа толтырса деп, осындай жақсы әндермен деп. Өте жақсы. Жалпы өзіңіздің әндеріңіз оқулықтарға енген әндеріңіз бар ма? Оқылыққа енген әндерім алдағы уақытта өзім енгізгім келеді. Я осы жөнінде өзім де ойлап жүрмін негізінде. Өзіңіздің әндеріңізді шәкірттеріңіз көп орындайды, байқаймыз. Жалпы басқа да өнер адамдарының әндерін сабақ барысында пайдаланасыз ба? Сабақ барысында өзімнің әндерімді де пайдаланамын және басқа да өнер адамдарымды әндерін шәкірттерге үйретемін, насихаттаймын. Әрине, я жергілікті өзіміздің композиторларымыздың әдемі әндерін үйретудемін негізінде. Тек қана ұстаз ғана емес, сазгерсіз, шығармашылық бағытыңызда қандай жоспарыңыз бар? Шығармашылық бағытында мен енді алдағы уақытта өзімде нотамда жатқан парақшасында жатқан со әндерін жарыққа шығарсам деймін. Өз тарапымнан кітапша, дискілерді жинақтап концерт бергім келеді. Алдағы уақытта жоспарларым көп. Қазір уақытта музыка сабағы онлайн түрде өтіп жатыр. Қандай деңгейде өткізіп отырсыз? Балалармен байланысыңыз қалай болып жатыр? Аха. Музыка сабағында енді әрине ән үйретуде онлайн сабақ беру өте қиын. Мектепке барып сабақ бергенде болмайды ғой. Сондықтан енді онлайн өнер саласы үшін өте қиын келеді. Бала дұрыс оқына алмайды. Сондықтан да баламен арасында кездесіп енді осы әндерді үйретемін. Мен балалар әндер өте жеңіл. Бала тіліне жасына сай әндерді үйретуге тырысамын. Жақсы, өзіңіздің шығармашылығыңыздан байқадым, көптеген республикалық қалалық байқауларға шәкірттер тәрбиелеп жүрген белгілі ұстаздардың бірісіз. Жалпы осы балалар әндерін жазып жүрген басқа да қандай авторлармен байланысыңыз бар? Балалар әндерін жазып жүрген, енді осы өзімізді жергілікті композиторларымызда Гүлен Рутаева, Талғат Нағашбаев, Сәкен Шыңғымов, Ақзира Есменбетова, Ғания Дауылбаева, тағы да басқа да авторлармен әндерін шығарып, осылай байланысып жүреміз. Және осы әннің сөзін жазған текст, мысалға белгілі ақын Рахат Наурысбаевамен көбіне байланысам, текстін алып, текстер өте жеңіл, оңай бала тіліне. Сондықтан мен үшін сол текстер әніне үйлесімді болған қалай, осылайша авторлармен байланысып үйретіп жүремін. Және де енді осы айта кететінім, сіздің де алдағы уақытта сіздің де әндеріңізді де енді білем, сіздің сазгер екеніңізді ұлттан да алғым келеді әндерді де. Жақсы, өте жақсы, көп рахмет, Ләйла Қуанышқызы. Балаларды қуантып шаттығанын жаза беріңіз, мен сізбен байланысты үземін. Құрметті радио тыңдарман, ұстаз сазгер Ләйла Сүйімбаевамен болған сұхбатты тыңдадыңыздар. Қазіргі кезекте Азамат Махамбетұлының орындауында Әжем мен қаламын атты әнді тыңдаңыздар. Жүгіріп барамын, шемдеймін малдардан, күтемін.
құрметті радио тыңдарман, сіздер Ләйлә Сүйімбаеваның балаларға арналған әндерін тыңдап отырсыздар. Қазіргі кезекте тыңдайтындарыңыз Эльмира Абенованың сөзіне жазылған «Бірліктің туы» орындайтын Дамир Маратов. Радио тыңдарман, және кішкентай өнерпаз достар. Біздің студияда өз кезегін күтіп отырған Аруна Абдыраштың әнін тыңдайтын сәт келіп жетті. Біздің Аруна Нұрсұлтан қаласындағы нөмір 89-шы мектептің бірінші сыныбында оқиды. Ләйлә Сүйімбаеваның Рахат Наурызбаеваның сөзіне жазған «Қазақтың ұлы бол» әтті әнін орындайды. Қабыл алыңыздар. Жігітсің, сондықтан да бойын, ер азамат жігітсің, сондықтан да бойын. Атаның жалғасысың, әженің арманысың, көкенің көркемісің, ананың өркемісің. Тала тұлпар бол, сезіні соңқар бол, ананың жүрегі бол, көкенің тірегі бол, ананың жүрегі бол, көкенің тірегі бол, ананың талғасысың, әженің арманысың, көкенің көркемісің, ананың өркемісің. Ойлы бол, бойлы бол, мазбынды тұлы бол, жанымды жыры бол, қазақтың ұлы бол, жанымды жыры бол, қазақтың ұлы бол. Атаның жалғасысың, әженің арманысың, көкенің көркемісің, ананың өркемісің. Атаның жалғасысың, әженің арманысың, көкенің көркемісің, ананың өркемісің.
Жарайсың, Аруна. Қалай, көңіл күйін қалай болды, Аруна? Жақсы. Қорыққан жоқсың ба? Жоқ. Радио байқауда бірінші рет ән салып тұрсың ғой. Солай ма? Иә. Олай болса, біздің Аруна үздік орындаушы аталымы бойынша жеңімпаз болсын деген тыңдарман Балапансаз Инстаграм парақшамызға тіркеліп, өз дауыстарыңызды бере отырғайсыздар. Жалпы балалар белгілі бір аспаппен баян, фортепиано, домбыра аспабымен қосылып ән шырқау керек. Өйткені тек минусовкамен қосылып ән салып үйренген бала дыбысты тазалауды меңгере алмайды. Баланың есту қабілеті дамысын десеңіздер, аспаптың сүйемелімен ән салуға дағдыландырыңыздар құрметті ұстаздар. Сіздер кейінгі кездері шәкірттеріңізді тек эстрадалық үлгіде дайындауға дағдыланып кеттіңіздер. Заманның талабы дегенмен де музыкалық кәсіби тұрғыдан келгенде бала дауысын шыңдауда аспаптың алатын маңызы зор. Ләйла Сүйімбаеваның, Рахат Наурызбаеваның сөзіне жазылған әні «Алға, алға» сардарларды тыңдаңыздар. Қадірменді тыңдарман қауым, бүгін сіздер сазгер ұстаз Ләйла Сүйімбаеваның балалар әндерін тыңдадыңыздар. Автордың әндері үздік ән аталымына лайық деп танысаңыздар, Балапансаз Инстаграм парақшамыздан тағы да тыңдап, өз пікірлеріңізді жаза отырыңыздар. Көптің көңілінен шығу әрине оңай емес. Авторлардан балалар әндерін күтеміз. Сондықтан да барша ақын сазгерлер Балапансаз iClub.mail.ru поштамызға өздеріңіздің ән қоржындарыңыздағы балалар әндеріңізді жіберіңіздер. Өздеріңізбен, құрметті радио тыңдарман, біз Аруна екеуміз қазір қоштасамыз. Келер аптада дәл осы уақытта тілдескенше аман сау болыңыздар.